Тағы да қайырлы кеш. Қазір Кореяда кеш батып қалды. Мінекей, алдымызда Kia Sorento 2021 2.5 турбо жидей мотор, 8 саталы 280 ваттың күші бар. Бұл Қазақстандағы 4 литр бензинмен теңеседі. Көлік өте керемет, белый жемшік, дизайн жағынан әңгіме жоқ және комплектациясы да өте жақсы. Екі рет қолтап осайдан автозотпен көліктеріңізді оталдырасыздар. Жұмысқа асып тұрған кезде осыда көліктеріңіз жылып тұра береді. Балконнан да қанша этаж биіктенде жұмыс жасай береді. Және көліктеріңізді осындай паркингтен шығару немесе көлікті осындай пультпен жүргізуге болады. Бұл керемет. Ал енді сәл кеш батып тұр. Мінекей, 5 ключевой доступ. Комплектациясы полный. Мінекей, мына жақтан бәрі жақсы шам жанады. Тура Kia K8-ге ұқсаған, Kia Carniva ұқсаған. Память сиденье, аудиокүлік система, орындықтың память сиденьесі барлығы мықты. Орындықтар 3D форматта тігілген. Полный мультируль. 29 мың километр жүрген, 360 градус камера, скорость проекция, 360 градус камера, беспроводная зарядка, барлығы бар. Режим драйвта 2 режим бар, яғни режим драйв, 4 режим бар, және тасты жер, песок, қысты, барлық климатқа арналған. Енді бұл панорама кірісі жоқ, бірақ қалған опцияларды кездестіресіздер. 7 орындықта нағыз отбасыға арналған. Мінекей енді арт жағында да орны жылытқышы және шторкасы бар. Енді көлік жылынған соң өшіп қалды. Қайтадан оталдыра жетейін. Мінекей скорость проекциясы. Енді ағайын бауырлар, кеш батқаннан кейін телефонда жөн көрсетпей тұр. Бірақ мен айта кетейін, мына жақта 220 вольт, бір USB порты және тұтатқыш, алдыңғы орындықты жылыту және екі жақта да USB порттары, қол тірегіші. Жалпы мына жақта кожаның сапасы өте мықты. Керемет. Енді арт жағын ашық. Окей. 4 VD. Арт жағында мінекей тағы да жарық шамын қосып қойық. Мінекей мына жақта да климат контроль, өздеріңіз қолдана бересіздер. Стакан салғышы, зат салғышы, тіпті поликпен жасап болған USB порттары. Мінекей мына жақта орындық арт жағын көтеріп. Мінекей мына жақта енді, мінекей мына жақтан тағы да 2 орындық көтеріледі. Отбасыңызға нағыз керек көлік осы. Бұның астында енді осындай қолданатын заттары бар. Барлығы заводтан шыққан, қалай тұр, солай тұр. Енді ағайын бауырлар, сіздерге де осындай керемет көлік бұйырсын. Елімізде осындай кореялық оригинал сборка көліктер кіре берсін. Ал енді мына көліктің алдыңғы тонировкасы өте не екен? Қараңғы төмін екен, бірақ бұл көлікті де қазір жүріп көрейік. Жүрісі өте жақсы. Көлік керемет мұнады. Енді бұл Santa Fe, Kia Sorento деген көліктерде екеуі де мықты, бірақ дизайн жағынан клиенттердің өздері, яғни адамның өзінің талғамына байланысты тапсырыс беріп жатыр. Өте жақсы. Айбауырлар, енді көлікті орнына қойып жатырмыз. Керемет көлік ұнап жатыр. Осында 360 градус камера болған әбден жақсы.